Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kayrımsız bolsa el azat. Allah Teala Müslüman balasına önemi jaqsılıq jasauğa, jalpı jaqsılıq jasau ömürdin mäni jäne sän ekendigin anıq aytat. Kur'an-Kerimnin Mülk Suresinin alqaşqı ayatında Allah Teala ölüm men ömürdi qaysılaryñızdıñ jasağan jaqsı isteriñiz köp boladı eken dep sınap jaratdı deydi. Yağni barşamızdıñ ömürge gelip Allah Teala'nın bergen sıyımen ğımır keşip ömürimizdiñ soñında Allah'nın jarlığı ölümge köngen bolsaq, osı eki aradağı ölüm men ömürdiñ mänisi, onıñ sınağı, boluındağı negizgi maqsat qaysılarımızdıñ jasağan jaqsılıqtarımız köp boladı eken dep sınap jaratdı deydi Allah Teala. Demek biz bul dünyaya kelgen bolsaq, bul dünyaya kelgendegi eñ basты ulı maqsatımız jaqsılıq, iyilik, savap jasau eken. Osılayşa qaysımızdıñ jasağan jaqsılığımız köp bolatındıgın Allah Teala sınap bul ömir men ölümdi jaratqan eken. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir hadisinde kimdegim taң ertеңisin aman esen oyansa denesindegi әр bir buğınğa sadaqa beruge mindetti deydi. Bul jerdegi aytıp atqan sadaqa küllü jaqsılıq atauının barşasına koyulğan jalpı atau. Ғалымдарымыз жалпы адам баласының бойында сүйектер мен буындарды қосқанда 360 буын бар екендігін айтады. Демек, мұсылман баласы таңертеңгісін аман есен оянған болса, осы денесіндегі буындардың санындай жақсылық жасауға әрекет етуі тиіс екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінің жалғасында кімде-кім көшеде кетіп бара жатқан кісіге жүгін көтере алмай жатса, жүгін көтеріп беру садақа. Адасып жүрген кісіге жол жөлсін деу садақа. Көлігіне міне алмай жатқан кісіге көлігіне мінгізуге көмектесу садақа. Тіпті жерде жатқан адам баласының зиян тиетін кедергі болған тас немесе тікен секілді нәрселерді алып тастаудың өзі садақа дейді. Сонымен қатар пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жылы сөз садақа, күлімсіреу садақа. Ла илаха илляллах деп айту садақа, субханаллах деп айту садақа, аллаху акбар деп айту садақа. Ал егер кімде-кім осыларды істей алмайтын болса, күн арқан бойы көтерілгеннен кейін екі рәкат дұға намазын оқыса, осы айтылғандардың барлығын істегендей сауап алады дейді. Қарап тұрсаңыздар, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям осы адам баласы таңертеңгісін көзін ашып оянғаннан бастап, кездескен әрбір адамға жасаған жақсылығын садақаға балап, игілікке сауапқа балап отыр. Ал енді баршамызға мәлім, күнде адасып жүрген кісіні жүгін көтер алмай жатқан адамды, көлігіне міне алмай жатқан қартты біз көре беруіміз мүмкін емес. Ал енді осындай жағдайлардан кейбір кезде мақұрым болсақ, біз күн арқан бойы көтерілген кездегі дұға намазын оқысақ, иншалла осындай сауап алуға біздерге мүмкіндік туады екен. Ал енді жақсылық жасауға қаншалықты мүмкіндік керек, қаншалықты ақылды болу керек, қаншалықты ғалым болу керек, қаншалықты күшті атақты болу керек деген кейбір сұрақтар тууы мүмкін. Бұның ешқайсысы да қажет емес. Жақсылық жасауға тек ниет жеткілікті. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям кімде-кім бір жақсылық жасауға ниеттеніп, алайда сол жақсылықты жасауға мүмкіндігі болмай қалса да, Алла Тағала ол жақсылықты істеді деп жазып қояды дейді. Ал егер кімде-кім бір жақсылықты жасаймын деп ниеттеніп, айнымай сол жақсылықты жасайтын болса, бірден 10-ға дейін, 10-нан 700-ге шейін тіпті еселеп сауап жазады дейді. Хадистің жалғасында пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям кімде-кім бір жамандық жасаймын деп ниеттенсе, кейін ойланып, бұның жамандық екендігін түсініп, сол жамандықтан бас тартса, Алла Тағала сол жамандықтан бас тартқаны үшін де сауап жазады екен. Міне, көп жағдайда біздер жақсылықты, игілікті қолымызға бір мүмкіндік туған кезде, бай болған кезде, немесе үлкен бір қызметке, мансапқа барған кезде жасаймын деп ойлаймыз. Сол үшін де ғалымдарымыз аз кезде бере алмаған кісі көп кезде әсте бере алмайды дейді. Алланың алдындағы сауаптар, игіліктер көлеммен емес, ниетпен есептеледі. Мысалға айтайық, бір кісінің
mal mülkü köp, karajatı komaktı bolıp, ol kişi özünün komaktı karajatından mısalga 1 milyon tenge karajatın egilikke, savapka, kayırımlıkka jumsasa. Karapayım bir studenttin kaltasında 1000 tenge bolıp, sol 1000 tengesinin 100 tengesin jaksılıkka jumsaytın bolsa, belki milyon tengesin jumsağan kisimen 100 tengesin jumsağan studenttin savabı bir deyim bolu mümkün. Өйткені екеуінің де ниеті жақсылық жасау және сонымен қатар екеуі де өздерінің мүмкіндігіне қарай жақсылық, игілік, сауап жасаған болып есептеледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям келесі бір хадисінде сіздердің ең жақсыларыңыз өзгелерге пайдалы болғандарыңыз дейді. Осылайша пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мұсылмандардың жақсысын өзгелерге пайдалы болған кісімен өлшеп тұр. Демек, жақсылардың қатарында, игілердің қатарында болғымыз келсе, өзгелерге қолымыздан келген пайданың ешқайсын аямауымыз қажет екен. Ал егер пайда тигізетіндей мүмкіндігіміз болмаса, жоқ дегенде ешкімге зиянымыз тимеуі қажет екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына жақсылық жасауда садақа беруден деді. Сонда сахабалардың бірі, я Расулалла, менің жақсылық жасауға ешқандай мүмкіндігім, қаражатым жоқ деген кезде пайғамбарымыз саусалам тауға барып, отын шауып әкеліп, оны базарға барып сатып, содан түскен қаражатыңа балашағыңның нәпақасын ал, қалғанына садақа бер деп айтты. Сонда бір садақа, я Расулалла, менің ондай да мүмкіндігім жоқ, яғни менің жұмыс жасап ақша табуға мүмкіндігім жоқ деген кезде пайғамбарымыз саусалам, олай болса ешкімге зияның тимесін деді. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу мұсылман тілімен және қолымен ешкімге зияны тимеген кісі деп пайғамбарымыз саллаллаһу айтқан екен. Келесі бір хадисінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям 40 түрлі жақсылық бар, адамды жәннатқа жетелейді. Соның ең жақсысы біреуге саулатын ешкі беру деген. Қарап тұрсаңыздар, жақсылықтың үлкен кішісі болмайды. Жасалған әрбір жақсылық өзіміз үшін жасалған, өзіміздің ахиретіміз үшін жасалған бір капитал инвестиция болып есептеледі. Мысалға келтіретін болсақ, егін егіп жатқан кісіні мүлдем еш көрмеген кісі, жерін жыртып, оны тырмалап, өңдеп, бидай шашып жатқанын көрген кезде, бәлки мынау қандай ақымақ алтындай бидайларды жерге бостан-босқа лақтырып жатыр деп ойлауы мүмкін. Алайда ол диқаншы ешқандай да ақымақ емес. Ол жерді жыртуға, тырмалауға, өңдеуге қаншама қаражат жұмсаған болса, сонымен қатар сол тұқымын алып жерге сепкен болса, ол оны далаға тастап жатқан секілді көрінгенмен, ол күзде иншалла Алланың мейірімімен содан кем дегенде 10 есе артық өнім алады. Сол секілді біздің де жасап жатқан жақсылығымыз өзгеге беріп тұрған секілді көрінгенмен, негізінде өзімізге еселеп қайтатын жақсылық екенін біз әсте ұмытпауымыз керек. Бір күні пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям үйінде таңертеңгісін қой сойып, кеш қарайған кезде, қас қарайған кезде үйіне қайтып, сүйікті жұбайынан бағанағы сойған қойдан не қалды деген кезде, бір жауырынан басқа ештеңе қалмады деп. Қарап тұрсаңыздар, шынында да не істеді? Таратқанның барлығы ахиретте амал дәптеріне өзіне қайтатын болып жазылып, ал енді бір қалған жауырын егер жейтін болса, одан басқаның бәрі тұр десеңші деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бекерден бекер айтқан жоқ. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям кімдегім хайыр жолында, игілік жолында, жақсылық жолында бір дүние жұмсаған болса, Алла Тағала оның орнын міндетті түрде толтырады дейді. Біз күнде көп жағдайда шайтан азайып қалады, кеміп қалады, өзің мұқтаж кіріптар болып қаласың деп жақсылық жасауға, игілік жасауға тосқауыл бөгет болады. Мұнда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның Бухариде және Муслимде риуаят еткен хадисте ең артық ең сауапты садақа не деп сұраған кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям былай деп жауап берген екен. Ең жақсы садақа дені қарның сау, күш қуатың орнында болып тұрған кезде. Сонымен қатар сараңдығың басым түсіп, кедейліктен қорқып тұрған кезде берген садақаң деп айтты дейді. Ал егер жан алқымға келгеннен кейін дүниемнің түгенжесін пәленшеге бер, анаусын маншаға бер деп айтушы болмау, ол онсыз да не дейді? Түгенженікі, пәленшенікі деген екен. Жаңағы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның 40 түрлі жақсылық бар деген кездегі ең жақсысы саулатын ешкі дегеніміз, яғни бір мұсылманға үнемі пайдасы тиетін, үнемі оның қажетін ашып тұратын жақсылықтың жоғары болатындығын біз түсіндік. Демек, мұсылман баласы қандай жағдайда болмасын, жақсылық жасаудың жолын қарастыру керек. Сөзімізді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның бүкіл мұсылмандарға ерекше бір
жол башы болатын және тіпті адамзаттың өмірінің мәнісі болатын хадисінде кімде-кімнің қолында бір көшет болып қиямет басталса да ол көшетті егіп кетсін деген. Сондықтан да мұсылман баласы жай күйінің қандай болғанына қарамай үнемі жақсылық жасауға тіпті өмірінің соңы болса да қиямет басталса да жақсылықтан бас тартпауы қажет екен. Алла тағала жақсылық жасаған, сол жақсылығы қабыл болған, сол жақсылығының шарапатын көрген құлдардың қатарынан болуды баршамызға нәсіп етсін.